біздің қала. Сырты мүлгіген тыныштық болғанымен, іші қарбалас тіршілік. Түрлі адамдар, түрлі тағдырлар. Ал мынау мен емес. Бұл кісі де менің әкем емес, өкінішке орай. Бұл кісілер біздің көршілеріміз. Біздің үй мынау. Көршілердің бізден бір айырмашылығы, бұл үйде өте бақытты жандар тұрады. Бұл үйде береке, ауызбіршілік бәрі бар. Көршіміздей бақытты үйдің тұрғыны болу, мен түгілі итім Кеннидің де арманы. Себебі біздің үйде күнде осындай ұрыс. Ал мынау мен. Сен бар ғой, сөз қайтарма маған. Мен емес, сіз ғой бастаған. Тілің ұзарайын депті сенің. Қатын, таң атпай тағы да бастадың ба? Өзіңнің тәрбиең. Апаға сөз қайтарғанды қашан қоясың? Екеуің қосылыңдар жабылып. Ей, не? Жетпеген сен едің. Ей, не дедің? Не естісең сол. Ақылың кірмейтін қатын екенсің сен. Жә, сенің ақылың жетіп тұрет. Онда қазанды лақтыра салмадың ба? Аузын жабасың ба, жоқ па? Жаппай ма, тағы ұрмақшысың ба? Жапшы аузынды. Жаппайын дедім саған. Ей. Сен ұрғаннан басқа не білесің өзі? Сенің де көңіл күйің жоқ па? Үйде ұрыс-керіс саған да әсер етіп жатыр шамасы. Түсінемін сенің жағдайыңды. Егер де көңіл күйің көтеріліп жатса, міне ерсің, е? Менен саған сыйлық деп қабыл ал. Онда мен кеттім сабаққа. Осымен титр бітті ау деймін. Сенесіздер ме? Осы титрға болар режиссер мені үйден мектепке дейін жаяу алып келді. Негізі күнде автобуспен келіп жүрген баламын ғой. Құнанбайұлы 1904 жылы өмірден өтті. Оның 45 қара сөзі бар және 100 шақты өлең. Бір сөзбен айтқанда, Қара сөзі 38. үйдегі айқай-шудың кесірінен бүгін де сабағыма дайындалмай келдім. Ал шығармашылығы Мұғалімнен де ұят болды. өлең сөздің патшасы. Балдар тынышталамыз. Қиыннан қиыстыра. Айтпақшы, Тілге жеңіл. танысып қойыңыздар. Бұл Рауан. Менің сыныптасым, әрі көршім. Сөз арасы. Жаңа көрген бақытты үйдің баласы. Жарайсың Диас, отыра ғой. 5. Рахмет апай. Олжас, тұрсаң неғып отырсың? Апай шақырып жатыр ғой. Апай. Не болды, Олжас? Ештеңе? Мені шақырған жоқсыз ба? Жоқ. Омаров, бір жерің ауырып тұрма сенің? Жоқ апай, бәрі дұрыс. Онда тақтаға шық, сабақ айт. Меруерт апай, мен сабаққа дайындалмаған едім. Бір дайындал болсам бола ма?
Отыр 2. Мынау осы жерлерім ауырып тұр. Қатты екен екен ғой. Заман не болып баратыр өзі. Баяғыда әйелдер атын еркектерді еркекке санамайтынбыз. Қазір керісінше болып кетті ма түсінбейсің. Мынау сіздің бас сүйегіңіздің томографиясы. Сотрясение бар ма? Сотрясение жоқ. Қорқатын ештеңе жоқ. Бәрі қалыпты. Басыңыз айналып, көзіңіз қарауытып, жүрегіңіз айнымай ма? Жоқ, ондай болған жоқ. Қорқатын ештеңе жоқ, көрініп тұр ғой. Бәрі жақсы. Тек ана көзіңізге бір майс жазып берейін. Иә. 2 мезгіл жағасыз, таңертең және кешке. 3 күн ары кетсе 4 күнде жазылып қаласыз. Рахмет. Кешіресіз 1 минут. Сөйлесе беріңіз, ештеңе етпейді. Алло? Сәлеметсіз бе? Иә, сәлеметсіз бе? Мен балаңыз Олжастың мектептегі психологы едім. Иә, таныдым ғой, айта беріңіз. Сіз бүгін келем деп едіңіз ғой, мен сізді күтіп отырмын. Иә, білем. Барғаннан соң түсіндірем жағдайды. Мен түсініп тұрмын бәрін. Бірақ баланың көзінше ұрыспауға тырысыңыздар. Сонда бізді баланың көзінше әдейі ұрсады деп ойлайсыз ба? Жоқ, дегенмен ләжі болса ұрыспауға тырысыңыздар. Балаңыз үйге келгенде жақсы қарсы алыңыз. Әлемдегі ең жақсы жерге келгенін сезінсін. Сіз менің енемнің мінезінің қандай жаман екенін білмейсіз ғой? Енді ол кісі жаманды жақсылы сіздің күйеуіңіздің анасы. Соның кесірі мынаның бәрі. Күйеуім болса анау, мені қорғаудың орнына енемнің айтқанынан шыға алмайды тормыз. Бұл менің ақылым емес, кеңес деп қабылдаңыз. Күйеуіңізді бұдан былай басқа ешкімге жамандамағаныңыз жөн болар. Неге жамандамайды екем? Ертең ақ өзіңіз күйеуіңізбен жарасып кетесіз. Ауыл өзгелердің көзімен мәңгілік оңбаған жаманатты болып қала береді. Сол жағын кішкене ойлансаңыз. Сіз маған ақыл айтайын деп шақырдыңыз ба, жоқ әлде баламның мінезі туралы ма? Жоқ, балаңыздың мінезі туралы айтып жатырмын. Мына үйде күнделікті болып жатқан жанжал балаңыздың мінезіне тікелей әсерін тигізіп жатыр. Мен соны айтқым келеді сізге. Бұл үй қалайша тып-тыныш болып қалды деп тұрған шығарсыздар. Қазір басталады. Ей, келін. Таңғасты қашан дайындайсың? Құдайым-ай, бүгін таңғасты ішеміз ба, ішпейміз. Жұлдызай! Жұлдызай! Не болды? Мен саған кеше айттым ғой бүгін ақ көйлек кием деп. Қоңыр көйлекті кие саш. Болмайды, кемеймін. Қанша мәрте айтам дайындап қой деп. Сен де бір. Маған бере салшы, өзім ақ түптік берейін. Жоға, өзім үтіктеймін ғой. Түйдей? Үтіктемей-ақ қой. Осылай барам. Басында ұнатпаған едім өзін. Алма дегем саған. Апа, қойыңызшы, тағы бастадыңыз ба? Қатынды бастан, баланы жастан деген бәріне өзің кінәлісің. Апа, осы қашан тыныш айқайсыз өмір сүреді екенбіз, а? Ей. Keçe bari. Жұрттың келінін көрсең әуесің келеді. Алымана көкпетті. Қайдан тауып әкелгенін? Енемес кене десе. Ит құса барпылдап әбден миды жеп бітті ғой. Мінекейіңіз. Рахмет. Жақсы сау болыңыз. Жақсы. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Сізге қандай көмегім қажет? Не ғой, сіздерде у табыла ма? Түсінбедім. У бар ма дейм? Оны не қылмақшысыз? Аяна бір үйде кәрет бар еді. Я өлмейді, я қоймайды. Соңғы кездерде өзімізді қабатын әдетті шығарды. Соған беріп, көзін құрта салайын дегенем. Оның несін уайымдайсыз әпке? Ең дұрысы ит ататындар шақыртып, аттыра салмайсыз ба? Көршілерді шулатпай-ақ у бере салайын деп ойлаған ем. Кешіріңіз, біз у сатпаймыз, дәрі сатамыз.
не ғой, қайдан алсам болады екен? Мен қайдан білейін? Кешіріңіз. Жарайды, сау болыңыз. Бұл кісі өздеріңіз білетіндей менің әкем. Үйдегі айқай-шу менің сабағыма қалай әсер етсе, әкемнің де жұмысына дәл солай әсер етеді. Ой, Мұрат. Отчет қайда? Басеке, бүгін үлгере алмай қалдым. Ертең бітіріп берсем бола ма? Саған не болған өзі? Сенің мұндайың жоқ еді ғой. Кешірім өтінем. Тапсырған жұмысты бітіре алмасаң, айтсайшы онда. Басқа малын қарастырамыз ғой. Отбасында кішігірім проблемалар болып жатыр еді. Причем здесь сенің отбасың? Онда бәріміз жұмысты қойып, сенің отбасының проблемасын ойындап отырайық осы жерде. Сіз мені жөн түсінбедіңіз. Жұмысқа келдің бе? Дұрыстап атқарды қайт. Сенен басқа ештеңе талап етіп отқан жоқпын. Кешіріңіз. Кішкене уақыт беріңіз, ертең бітіріп берем Басеке. Бұдан кейін қайталанбайтын болсын. Білесіздер ғой, анам мен әжемнің бір-біріне қандай қарым-қатынаста екенін. Екеуі бір ит пен мысық сияқты, бір-біріне қас. Қолдары босаса бол, айналысатын тірліктері бір-бірін жамандау. Амансыз ба, апа? Аманбыз. Көп жаса қарағым. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Сенің келініңді айтам да. Иіліп сәлем салған сайын жүрегім елжірейді да тұрады. Туй, менің де келінім осындай болса болады ғой. Мақтайтын түгі жоқ. Басында бұның да мінезі болды. Қазір дұрысталды ғой. Қойай. Сенің де келінің тәп-тәуір ғой. Қайдам. Менің келінім таза сұр жылан, таза көкбет. Қой? Десең мәдеп тұрады. Әке шешесі қандай тәрбие берген дейм? Барған жеріңде енеңмен қырылыс деп дайындап жіберген ба? Түсінбедім. Қойшы, сен де айтады екенсің. Рас айтам. Үлкенді үлкен демейді. Айшамалау, шаршатып жіберді ғой мені. Солай ма еді? Солай, сен біраз нәрсені білмейсің ғой. Күйгенімнен айтып отырмын ғой саған. Ашуыңды бас. Қайдам. Адам болатын түрі жоқ. Несін айтайын, үйдегі жағдайдың қандай екенін. Бір сөзбен айтқанда, біздің үйдегі көңіл-күй тура бір қалың бұлт басып қалған ауыл сияқты. Яғни, көзді ашқалы күн шыққан емес. Бірақ, біздің үйге де күн шығатын уақыттар болады. Міне, осы нағашым келген кезде. Кім бар? Кезде? Олжас! Нағашеке қалайсың? Сен қалайсың? Шоколадный зайцем менің. Опа! Қанша уақытқа келдіңіз? 1 секундқа келдім. 3 секунд өтті мен қайттым. Әпкем қайда? Әпке? Күш тамақ істеп отқан сияқты. Мен келдім. Әпке тайым менің, қалайсыз? Жақсы, өзің қалайсың? Жақсы. Көзіңізге не болған? Жай әшейін, өзі қызарып тұр ғой. Әлде біреудің жұдырығына соғып алдыңыз ба? Қандай тамақ жасап жатсыз, әпке? Сорпа ғой. Сорпа? Иісі мұрнымды жарып бара жатыр бар ғой. Асқазан давлениесі бар еді, бүгін бір жазылып қалатын болды. Әпке, ет-бет болмаса шай-пай қасықпын. Жездем қақты? Мына жақта. Жездеге, ассалаумағалейкум. Жездеге, әпкемнің күйеуі. Қалайсыздар? Қалдарыңыз қалай? Шүкір. Жездеге сізді қатты сағындым. Менде. Менде бір өтініш бар. Айта бер. Жағыңыздан бір өш. Әзілдеп отырмын. Реңіз өзгеріп, түріңіз басқаша болып өзгеріп кеттіңіз ғой. Қош. Тамақтан Қалай, алыңдар. жағдай жақсы ма? Жақсы. Кәдімде өзгеріп, рең кіріп, Рең кіргенде жоқ, әбішіп кеттіңіз ғой, жотам. Әлде үйде жақын арада үлкен бір
бой болған ау деймін де. Жоқ. Әпке, ау бой болатын кезде маған хабарласпайсыз ба? Бір-екі встречный прием ұйымдастырып беретін едім де. Болмаса сүргімен желіп көмектесіп тұрам. Қойшы қайым. Уайымдамаңыз, сізге жабылайын деп отқан ешкім жоқ. Менікі только разынарыз ғой, білесіз ғой. Әпке, ау мені енем жақсы көреді екен. Тура астың үстінде түсем де менде. жа сол ырымның рас екеніне күмәнім бар да. Неге? Қыз кезімізде талай түстік қой тамақтың үстінен. Тамақтан ал. Қалай? Жатақханада қарын тоқ, бәрі дұрыс па еді? Жоқ. Әйеме, күшіге айтпады. Осы әпкеңе келіп киім жуғыза бергенше, осы үйге келіп тұрсай? Соны айтам. Үй кең, бөлме көп. Бөтен адам емессің. Тұрғымақ келеді жезде, бірақ маған жатақхана ыңғайлы ғой. Достарым да сол жақта қызықтырақ. Алып кетейін бе, кешке жақын қыздар апарайын ба. Қашан үйленесің? Қашан үйленгенде бүгін кеш болып кетеді ау, среда. Қай среда? Оны әлі белгілеген жоқ. Енді қашан? 5 жыл болды ғой үйленем деп жүргеніңе. Әпке, анау ауылдағы жүкең бар ғой, көрші. Соның қызына жаман қатты ойым кетіп жүр бар ғой. Ай, ана оңалбайдың қызы ше, аяқ қолы балғадай. Өй, оның аяқ қолын не істемекші, шеге ағайын деп пе едіңіз? Оның үстіне оның мінезі өттен нәшер. Есесіне әке шешесінің мінезі мынандай. Қызықсыз әпке. Қыздың мінезі ұнамай қап нервыма тиіп жүрсе, есесіне әке шешесінің мінезі ақ көңіл кішіпейіл деп өзім жұбатып отырам ба? Керек емес. Одан да жүкең қызын айтам да, әп-әдемі маған лайық. Алмайсың ба енді соны? Бірақ үйлерінде қабаған иті бар да, мені көрсе қас жауын көргендей ыр деп ырылдайды да тұрады. Ана ит ататындарды шақырып аттыра салмайсың ба? Қойыңыз әпке. Сол үйге өзім енді ғана күйеу бала болайын деп жүрген кезде, ит ататын күйеу бала кетті деп айтып жүремін сосын. Керек емес, құрсын. Бірақ иттің өзін бір жақтық болған мен. Қалай? Таныс бір дәрігер бар. Қолдан у жасап береді, арнайы. Иттің тамағына білдірмей қосып жіберем. Житті 6 секундта қатып қалады. Сонда дәрігер у жасап бере ала ма? Ақшасын берсең жасайды, мазалап жүрген ит бар ма? Жоға, жай сұрап жатқаным ғой. Ырылдасып жүрген деп отқаным ғой. Рахмет, сау болыңыз. Ой, көрші, сәлеметсіз бе? Мұнда не істеп жүрсің? Мен қаралып жүрген едім. Өзіңіз? Мен жай сол дәрігерге қаралайын деп келген едім. Жақсы, онда мен асығыс едім. Сауып кетіңіз, ауырмаңыз. Жақсы, рахмет. Сәлеметсіз бе, рұқсат па? Кел. Келіңіз, отырыңыз. Дәрігер, мен бағанағы мәселемен келген едім. Айналайын. Екінші рет о жайында телефон арқылы айтушы болма. Түсінің бе? Аға, кешіріңізші. Жағдай қиын болып тұр, көмектесіңізші. Неге бала шағыңды ойламайсың? Оды ішіп ойлай салғанда проблеманың бәрі шешіледі деп ойлайсың ба? О маған емес. Енді кімге? Енеме. Не үшін? Сол қақбасты құртпай, біздің үйде береке жоқ. Сол үшін. Сен мені кім деп отырсың? Ай? Қой айналайын, мен ондайға бара алмайын. Бар шық. Дәрігер, көмектесіңізші. Бармадым сізде. Сенің бір көзің көрмей қалған ой, мен негізі? Жоқ, аға. Кіребестен не деп жазылып тұр? Ухана деп жазылып тұр ма? Көзіңді ашып қарамайсың ба? Үш әріп түсіп қапты ма? Аурухана деп жазылып тұр. Сен адасып кеп отырсың. Бар, шық. Аға, көмектесіңізші, бармадым сізде, аға. Шында да қалдында ұшарып түсіп қалған ба? Мен өзімде соны дұрыстап оқымаппын. Біраз боқты қарамағаныма. Сыртқа шығып бір оқып білетін екен. Жарайды, телефоның қайда? Өзімде телефон. Маған беріп қойшы. Жайша ма? Әкел. Жарайды. Диктофонға жазып отқан шығарсың, қайдан білем? Жоқ, аға. Не бар жазып? Қазір көлеңкемізден қорқатын болдық қой? Иә, түсінем ғой сізді. Нақты шешімің бол? Иә.
арты өкініш болып жүрмесін бірақ. ешқандай өкінбеймін. Жарайды. Ертең кел дайындап қоям. Аға, рахмет сізге. Сау болыңыз. Атың кім сенің? Оқасандық ба? Өзінен де үшімімен ерекспекші да. Лицензиясы жоқ бандиттер. Физически ақ қоям ғой бәрін. Сізді ақ қойған кезде оны ақ қоямаймын. Сөйтіп? Бой кішкентай айттым, ей, мынаны көрдің ба? Осыдан бір-екі рет ұрып үлгерсең үлгердің. Мынадан кейін саған шанс жоқ ау дедім. Өлесің ау дедім. Сөйт маған айтып, мен спортсмен болғанмын, қатап тастаймын қазір ана мынау денең бар деп. Не ама дейді. Кезінде спортсыз ақ ауылды ұстағам ғой деймін де. Брәшкелердің шымын жанын шұқыратып. Ұлан, ұстасаң такси ұстаған шығарсың. Ауылда ешқандай ерлігіңді естімедік қой. Қойыңызшы, әңгімені шырғын бұздыңыз ғой. Енді рас қой. Не бүйтіп қаласыздар, сенбейсіздер ғой маған. Дух деген жетеді ғой менде. Духовиспін ғой мен. Духовый оркестрде ойнағым ғой. Қой, жиен дайынсың ба? Кет. Я дайынмын. Жездерге бізге Қарбыз жесеңдерші. жей беріңіздер. Ас болсын. Қайда барасыңдар? Біз паркке бара жатырмыз. Арбуз суақта бере салам. Болмаса арбуздың дәмі бар орбита бере салам да. Екеу ма? Рахмет. Біреу не алсын? Екеу. Орысса бізге нан анадан в общем Можно нам 2 коктейля? я Қай түрінен берейін? Молочный, шоколадный, клубничный, банановый. шоколадный зайц дейтін түрі бар ма? Кешіріңіз, шоколадный зайц деген түр жоқ. Онда 2 шоколадный бересің. 2 шоколадный коктейль. 2 шоколадный коктейль. Сіз қазақша сөйлей аласыз ба? Әрине, қазақ жерінде туылып басқа қай тілде сөйлеуім керек? Көрдің бе? Так что сен де қазақша сөйле жиен. Орысша сөйлемей ақ қойшы. Геометрияны 5-ке қойған адамсың. Осы әзіл 4 жыл бұрын Рауаннан естіп қойғам. Кім ол? Рауан деген? Досым ғой. Досың менен 4 жыл ерте жүре ма не? Мүмкін. Қанша болды? 1000 теңге болады. Міне 1000 теңге. Сдача керек емес. Рахмет. Не? Осылай ма? Болмайды ғой. Рахмет. Сау болыңыз. Спасибо. Сау болыңыз. Мына жерге отыра салайық. Не болды жең, көңіл күйің жоқ қой? Үйге қайтатын уақыт болды. Енді дұрыс қой, осы жерде қонбайтын шығармыз. Мына жерге төсек жасап берейін бе? Нағаш, сіздің қасыңызда тұрсам бола ма жатақханада? Общагада мен қасым тұрмақшысың ба? Иә. Өзің Таңғарада үйің бар емес пе? Текпежектері бар. Үйге барғым келмейді. Сіздің қасыңызда тұрғым келеді. Олжас, мен қасымда тұрсаң, мен киімді қайда жудыртам? Сенің де жудыртам ғой? Сол жағын ойласайшы. Ол жағын ойламаппын ғой мен. Бірақ аптасына 1 мәрте ғана емес, 2-3 мәрте келіп тұрыңызшы. Жарайды, бүгін жатақханада мен қасымда қонасың. Рас па? Рас қой? Бірақ мамам жөнмейді ғой. Уайымдама. Әпкеме өзім хабарласып айтып қоям. Хабарласасыз ғой? Іш. Мына гүлдерге неге уақытлы су құймағасын? Кеше құйдым ғой, апа. Кеше құйсаң неге бүгін құймайсың? Кеше құйдым дедім ғой. Өзің немене? Кеше ішкен тамағыңмен әлі жүрсің бе? Бұларға да су керек. Құй күнде. Апа, Немене? Ей, тыныш, сөйлесіп жатырмын ғой. Кешірім өтінем, күттіріп қойғаныма. Енді бәрін өзім қадағалайтын боламын. Жақсы, сау болыңыз. Олжас соңғы кездері сабағын мүлдем оқымай жүр екен. Анасы баласының сабағына қарамайды ма екен? Есіл дерті әлгі кәріс пен түріктің сериалдары. қарағанымша қарап жүрмін мен. Немене? Мына сорпаның иісін ай. Менің мұрным жарып баратыр ғой. Дәмі жақсы, сорпа керемет болыпты. Рахмет. Шай қайнап қалды, қазір алып келейін.
Осыны да сорпа дейма. Итке қоятын бұламық қой мынау. Ұнамаса ішпей-ақ қойыңыз. Немене? Осы қашан адам құсап тамақ ішеді екенбіз, а? Дәрігер сәлеметсіз бе? Саламатсыз ба? Кірге рұқсат па? Рұқсат, келіңіз. Аға, дайын болды ма? Дайын. Мінекейіңіз. Бүгін түннен қалдырмай құртам сен қақпасты. Қанеге бере келіңіз. Не үшін? Әкел бері. Аға, Әкел бері. Егер енең бүгін түнде өлетін болса, бәрі сенен көреді. Ал сен арқылы мені тауып алады. Сенің бір енең үшін бүкіл өмір бойы жинаған абыройымнан айырылатын жағдай жоқ. Шық кабинеттен. Сен мені, мен сені көрген жоқпын. Ақшаңды ертең қайтарып беремін. о не дегеніңіз, мен олай деген келген жоқ. Сіз мені дұрыс түсінбей қалдыңыз, аға. Енді не дейсіз? Бәрін сіз айтқандай жасаймын, аға. Бірақ мына дәрі өте қатты қажет болып тұр маған. Жарайды. Бұны саған 2 шартпен беремін. Ол қандай шарт? Біріншісі, тамағына күніне 1 тамшыдан тамызасың. Сонда қанша күнде өледі? 1 ай? 1 ай? 1 ай. Бүгіннен бастап енеңіздің жағдайы нашарлай бастайды. Басы айналып, көзі қарауытып, денесінің қызы көтеріледі. Жүрегі айнып, іші ауыратын болады. Айдың соңына қарай ажалы өзі келгендей енеңізді шығарып саласыз. Ары қарай бақытты да баянды өмір сүресіз. Келістік па? Келістік, аға. Міне. Аға, бәрін сіз айтқандай етіп жасаймын. Бірақ точно өледі ғой, иә? Точно емес. Гарантия. Бірақ екінші шартыңыз қандай, аға? Екінші шартым? Так, бүгін миссиямның 1-ші күні. Яғни бақытты күндеріме 1-ші қадамды бастым десем де болады. Айта кетейін, біздің үйдің бір ерекшелігі, әр қайсымыздың өзіміздің табақтарымыз бар. Күніне 1 тамшыдан ғана тамызасың. Өз үйімде өзім қожамын. Сондықтан да 2 тамшыдан тамызам. Кешкі астайын, келіңіздер. Неменеге соншама айғайлайсың? Құлағымыз керең емес қой. Апа, кешіріңізші, байқаусызда даусым қатты шығып кетті. Бір аузыңа ие боламасаң, неменеге келін болып жүрсің? Білмегенімді сізден үйреніп жүрмін ғой, апа. Енді менен үйренбегенде кімнен үйренесің? О, дастархан жайнап кетіпті ғой. Бәрі сіздер үшін ғой. Әй, неменеге соншама лапылдап кеттің? Менің пенсиямды сұрайын деп отырған жоқсың ба? Жоқ, апа. Ештеңе керек емес. Тамағыңызды ішіңіз. Астарыңыз дәмді болсын. Рахмет. Кешіріңіздер.
тамақтарыңызды іше беріңіздер. Ал. О, тамақ керемет дәмді болыпты. Рахмет. Тікте дәмді емес. Мен мұндай тамақтарды көзімді жұмып-ақ істеймін. Апа, сізден үйрене келе, сіздің жасыңызға жеткенде сіз сияқты дәмді істейтін болам, апа. Апа? Не болып қалды, апа? Қазір шай алып келем, апа, қазір. Не болып қалды? Тыныштық па дейір? Білмеймін. Не іздеп жатсың? Жай. Ручка іздеп жатырмын. Асханада қандай ручка? Балалардың сабағын қарайын, я? Балалар несі? Олжас Оланмен бірге жатақханада емес пе? Бүгін миссиямның 5-ші күні. Яғни бақытты күндеріме 25 күн қалды. Күніне бір тамшыдан екенін ұмытпа. Бүгін бір тамшы емес, 4 тамшыдан тамсам. Мам, Ау, балам. Не болды, балам? қарным ашып кетті. Қазір алып барам. Қазір мына жерде заттарды туралап алайын. Өзім ақ көте берем, мам. Тарт қолыңды. Апарам дедім ғой өзім. Жарайды, онда тез етіңізші. Қазір. Ей, келін, Ау, апа. тамағыңды әкелсейші. Қазір. Апа, мынау сіздікі. Немене, бұл үйде сорпадан басқа тамақ ішеміз бе, жоқ па? Сізге жеңіл болсын деп істеп жатқаным ғой. Бүгін көңіл күйің көтеріңкі ғой. Бүгін менің көңіл күйім өте ерекше. Астарыңыз дәмді болсын. Рахмет. Рахмет. Алсаңшы, апа. Иә. Келін, Ау, апа. сен неменеге менің кесемен тамақ ішейін деп отырсың? Тамағымды өзім алып көте берем, мам. Исінай. Апа, кешіріңіз, қателесіп кетіппін. Әй, келін, неге менің кесемен тамақ ішіп отырсың, на? Сорпа өте дәмді болыпты. Апа, бүгінше менің кесемен іше беріңізші. Ішпеймін сенің кесеңмен. Ол жастай өз кесемді бер. Мам, жүрсеңші. Апа, мәңіз. Жарығым, рахмет алтыным. Ей, Жұлдызай, бері қара. Жұлдызай. Біреуге орғассаң өзің түсесің деген сөзді білетін бедің. Ал енді өзің іш. Мә, дәмін көр. Болмаса өзім ішіп көрейін. Ей, Жұлдызай, бері қара. Апама дайындаған ұлды өзің іш. Дәмі қандай екен көр.
тамағын ішсеңші деймін. Мен ішпей ақ қоям ау деймін. Бағана түсте ішіп алғам. Қашан? Бағана түсте. Қазір түс емес, кеш болды ғой. Ішсеңші енді. Иә, ішем ғой. Жұлдызай, бәрі дұрыс па? Басым айналып жатыр. Тыныштық па әйтеуір. Ай, Мұрат, Ау, ананы шақырған бе едің? шақырдым апа. Кешігіп жатыр ғой. Уайымдамаңыз, кәскеп қалады. Полиция шақырып қойдыңдар ма сонда? Түсінбедім. Не дейсің? Кешіріңдер. Бәрі түсінікті. Біздің көзімізді құртып осы үйге еге болмақшы екенсің ғой, ә? Не деп тұрсыз? Арқандап кел. Қайдағы арқан? Арқандап келді, қолын байланды. Қашып кетіп жүрмесін. Жұлдызай. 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 Есіңді жидың ба? Мынау кім болды сонда? Раджи қайда, а? Ой, сен сонда Раджи емессің ба? Мен қайдамын? Жұлдызай, неге менен осы уақытқа дейін жасырып жүрсің? Енді мен бәрін білем. Маған бәрін айтты. Кім айтты? Дәрігер ме? Қайдағы дәрігер? Апам айтты. Апама кім айтты? Апам психолог қой, білмейсің бе? Өзімде сезіп жүргенім осы. Кешір мен. Мен тек жанұямыз бақытты болса екен дедім. Мен не? Тату-тәтті өмір сүруді қаламайды деп ойлайсың бе сонда? Кешір мен, Мұрат. Жұлдызай, неге кешірім сұрап жатсың? Мен қанша жылдан бері екінші перзент сүюді армандап жүрген емін. Ақыры арманым орындалатын болды. Жарайсың. Рахмет саған. О, класстас. Қатын жүкті болды, құттықтамайсың ба? Кездесейік бүгін. Мен байқаусыз дауды өзім ішіп қойыппын. Енді маған не дейсіз? Мен екі қабат екем. Құтты болсын. Іштегі нәресте Сізге әсер ете ма? бір тамшыда тұрған ештеңе жоқ. Айдың соңына қарай бір айда әсер етеді. Айттым ғой өткенде. Дәрігер, шынымды айтсам, Бір тамшы емес, 4 тамшы тамызған едім. сенің басың істейме өзі? Істемей тұр ғой сол. Қазір қайдасыз? Ауруханада. Менің басымды қатырып жібердіңіз бар ғой? Кейін хабарласыңызшы, алдымда адам отыр. Canım әпше. Әпке, Ау, ұлан, сен ба, не айтайын деп едің? құттықтайын деп ем. Естіп жатыр. Рахмет. Құтты болсын. Фук дейсіз ғой, Құдай қаласа. Не іздеп жатсыз? Құжаттарымды іздеп жатырмын, ұлан.
шлен кухняда сонда жүргенде құжаттарыңыз демейтін шығарсыз. қой тұршы. Тірлік ешқайда қашпайды ғой, мен сізге көмектесермін. Қандай құжат? Қажет емес. Қандай құжаттар? Керек емес, Лан. РНН? СИК? Адресный справка? Қойшы, Лан. Олжастың метрикесі. Бар тірлігін істеш бар. Мақұл енді. Көмектесейін ба деп айту, парызым ба деп атыр. Лан. Жоқ әлде көмектесу парызым ба екен? Қажет емес, рахмет. Ниетін түзу деп атқам ғой. Ниет қабыл болсын, әпке. Рахмет. Олжас, не істеп жатсың душта? Шықсам 1 сағат болды ғой. Маман кел. Тұр екесің ғой. Әй, келін, Апа, жағдайың жақсы ма? жақсы. Жағдайың жақсы ма деймін, келін? Жақсы дедік қой. Менің де жағдайым жақсы негізі. Қойыңызшы, апа. Жағдайымды сұрай салсаң, немене бір жерің түсіп қала ма? Әлде жауап беруің қиын болып қалған ба? Макияж жағып, тек бетіңді түзей бергенше, ана бетсіздіңді де түзеп үйренген. Сау болыңыз. Рахмет, балам. Не болды? Бедірейе қарадың ғой. Апа, өтініш ұрыспай-ақ қояйықшы. Немене? Ұрсу үшін сонда сенен рұқсат сұрауым керек пе екен? Қойыңыздаршы болды. Ойбай көтек. Екеуіңіздің ұрыстарыңыз менің жанымды жеп бітті, білесіздер ма? Не болды, балам? Соңғы кездер үйге де келгім келмей барады. Енді келін қойып сен шықтың ба? Сіздерге айтқан не, дуалға айтқан не, бәрі. Олжас. Ойбай мынаны ая. Әй, Олжас, бері. Қарай көрі. Апа, не болып қалды? Әй, келіннің тілі сумаңдаған аздай, мына баланың да тілі шығайын деген ба? Жабылыңдар барлығын, қартайған қаусаған шағымда. Апа, кешіріңіз. Қазір өзім сөйлесем. Қош, сөйлесем дейді. Олжас. Балам. Не болып қалды, балам? Ондайын жоқ еді ғой сенің. Болмаш нәрсеге ұрса береді. Мен жай ғана ұрыспасын деп айтайын деп едім. Олжас, бала емессің ғой. Түсінесің ғой бәрін. Өзің көріп жүрсің ғой, күндіз түні жұмыс істеп жүрмін. Бұның барлығы сенің болашағың үшін. Құдай қаласа 1-2 жоба қалды. Соны бітірсем бәрі ойдағыдай болады. Болашақта бай боламыз. Әке, маған бай болғанымыз қажет емес. Маған тек бақыт жанұя болсақ болды, жеткілікті. Сонда мен не істеп жүрмін? Кешіріңізші. Осының бәрін жуа бермей, өзім бір барып моншаға барып жуынып алу керек едім ше. Не болды кезде? Настроениеңіз Нарынқұл жаққа кетіп қапты ғой. Өмір не болып кетті өзі қайным. Не болыпты өмірге? Үйге кірсем әйелім жырын айтады. Апама жолықсам ол да айтады. Ал енді болса, баламның жыры басталды. Жезде. Мені дұрысынан түсінерсіз деп ойлаймын. Нені? Сіз негізі бақытты болу үшін емес, бақытты болып көріну үшін өмір сүретін сияқтысыз. Қалай сонда? Мен бұрын сізді сыртыңыздан көріп үлгі тұтатынмын. Жездем секілді мен де семья құрсам деп талпынатынмын сізге қарап. Бірақ жақын араласып, ішкі өмірлеріңізді көріп, менің мүлде үйленгім келмей қалды. Жоқ қайным, не ғой? Жезде маған үнемі жатақханада емес, біздің үйге келіп тұрмайсың ба деп айтасыз. Шынымды айтсам, үйлеріңізді тұрғымақ келеді жезде. Бірақ үйдегі күнделікті айқай-шуларыңыздан кейін бұл үйге менің де мүлде келгім келмейді. Тек Олжас шенінің көңілін көтеру үшін ғана келем.
Айтпесе кір жуатын машина жатақханада бар негізі. Қайным, сен мені жөн түсінбедің. Мен осының барлығын... Жоқ, жезде, сөзіңіз аузыңызда мен сіз жақсы түсінем. Бірақ бар ғой негізі, апам мен әпкемнің айқайы басталса болды, оның шешу жолын іздемейсіз. Тек өзіңізді ойлап басыңызды алып қашасыз. Әрдайым екі ортада Олжас қалады. Олжастың қаншалықты ауыр күй кешіп жүргенін ешқайсыңыз байқамайсыздар. Бір айқайлап қателік жасап қалып еді, барлықтарыңыз байқап қалдыңыздар. Себебі онымен ешқайсыңыз сырласпайсыздар жезде. Бар сырын мына маған айтады. Жезде бар ғой негізі, менің ойымша. Бақытты болу үшін көп нәрсе қажет емес сияқты жезде. Қамқор жар, ата-анаң, жайлы үйің, тәтті балапандар болса болды, сол жеткілікті. Ал сіздерде бұның барлығы бар. Бірақ неге ұрса беретіндеріңізді түсіне алмадым жезде. Кешіріңіз. Мен саған күніне бір тамшыдан ғана деген едім ғой. Білем, Білсең неге бір тамшыдан тамызбайсың? бүгіннен бастап 10 тамшыдан тамызатын болып шештім. Апа? Апа? Апа не болып қалды? Бүгін нағашым үнемі бізге айтып беретін ертегісіне шын өмірде өз тап болды. Бірақ басты кейіпкерлері мүлде басқа адамдар. Бөбе, не тесіліп қарап отырсың? Әкеңді көргендей болдың ау деймін. Пончик, проблема керек па не? Салсайш 1-2 килограмм проблемаңнан алайықта. Көп алмаса өзіңе. Сен мен ерексейін деп тұрсың ба? Пончик, сен олай рисковать етпесей? А так художник емес, мен рисовать ететін. Конкретно айтып тұрмын саған. Сен кіммен ерексіз тұрған білесің ба? Бөбе, сенің кім екеніңді білу маған парыз ба не? Майо, не деп тұр мынау? Мынаны көрдің ба, А? Көрдім ал. Мынау теткасы, бісміллә. Мынаны ше, көрдің ба? Көрдім аға, ассалаумағалейкум. Алейкум салам. Пончик, кім боласың сен? Ұлан болады. Ұлан? Бісмін, братан. Атак, Мура, Банзай біз боламыз. Естігем аға, естігем. Короче, көшенің балдарымыз негізі. Жоқ аға, мен үйдің баласымын, өзімен өзім тыныш. Онда неге дерзкий болып тұрсың сен? Жоқ аға, ондай қасиетім жоқ. Разнараз шығасың ба? Жоқ аға. Жіберші Мура мені, түсінбедім, жіберші. Жүрші мен ақа. Сындыртпасыз, бамыз. Дік. Кім айтып Бергеш, кеш. Аға, қазір мен емделіп жүрмін аға. Ауырып жүргенім дәрігерге барғам ғой. Өкпеңе суық деген дейді. Бүйрегіңде тас бар дейді. Тырнағыңды алып жүр деп жатыр. 80 жыл өмірің қалды дейді. Өкшең жарылған деп жатыр ғой. Кәз. Опа! Кән, телефоныңды берші. Кән. Аға, әпкеміз звондап жатыр еді. 1 минут соңғы рет сөйлесіп алсам бола ма? Сөйлесіп ал. Банзай, қазір телефон сатып, 4 лаваш жеп алайын мен, Сен пирожки жей сал. Бар телефон ақ қоямыз.
Болды, барам. Апам төркініне ұзаққа қыдырып кеткен. Қазір барсам бола ма? Яна қошайын деп отыр ау. Болды, тез барам. Чек. Иә. Тоқта, Бергеле. Бергеле. Тоқта, қашпа, бергел. Ұлан, сен ба? Апа, сіз бе? Жоқ, Мұратпын. Қашан келдіңіз? Былтыр. Көріп тұрған жоқсың ба, қазір кеп тұрғанымды. Немене? Әзірелі көргенде көзің бақырайып кетті ғой. Жоқ, апа, жай жақсы жетті ма деп сұрайын дегем. Жақсы жететінде күроттан келгенім жоқ. Басыңдағы орамалың қайда? Жаңа шашымды жуғам, қазір тағып алам. Апа? Апа! Әу батам. Жаным, апа. Үчарығым. Апа, қалай, жағдайыңыз жақсы болды ма? Жақсы батам. Бағанағыдан тәуірмін. Апа, мен сізден айырылып қалам ба деп қатты қорықтым. Әй, жоға, қорықпа батам. Мен әлі біраз өмір сүремін ғой. Жүріңіз, апа, аяғыңызды уқалап берейін. Айналып қана кетейін, шай ішейін деген. Шайыңыз сол жаққа апарып берем, апа. Ой, чарығым ау, алтыным ау, өзің қалайсың? Жақсы. Мен қандай адаммын? Сәл болмағанда баламнан апасын айыра жаздадым ау. Иә. Басында солай болады. Бір есінен танып, есіне қайта келіп, бұны адамдар кәріліктің дерті келген екен деп ойлайды. Бірақ скорыймен әкетіп бара жатқанда жаным ашып кетті ше апаға. Солай ма? Мен сізге басында айтқам. Арты өкінішті болып жүрмесін деп. Енді қалғанын мен айтқандай қылып істеңіз. Жақсы, сау болыңыз. Маған қайта-қайта телефон соға бермеңіз. Бір өмірі күдіктеніп жүрер. Әй, келін. Апа? Кіммен сөйлесіп тұрсың? Не ғой, анау дәрігерім ғой кешегі. Апа, шай ішесіз бе? Рахмет қарағым, кейін ішемін ғой. Қарағым. Қарағым. Апа? Әу. Не тоқып отырсыз? Ол жастайға қалпақ тоқып отырмын. Мынаны шайнектің астына тоқыдым. Рахмет, апа. Апа? Мына орамалды өзіңізге арнай алдым. Айналайын. Рахмет саған. Арзымайды, апа. Әдемі екен. Апа, мен барып тірліктерімді істей берейін. Иә, бара ғой. Ойпырмай, келінім тәп-тәуір екен ғой. Бұрын неге байқамағам? Ойбай, маған не болды? Күніне бір тамшыдан екенін ұмытпа. Жоқ. Бүгіннен бастап ешқандай тамшы тамызбаймын. Балам, ортан аша ғой.
О, палау? Астан алыңыздар. Рахмет, алыңдар. Бәрі сіздер үшін ғой. Рахмет, айналайын. Астарыңыз дәмді болсын. Апа, шайдан алыңыз. Керемет болыпты тамақ. Рахмет. Келіннің қолы алтын ғой. Істеген тамағының бәрі Рахмет, апа. Білмегенімді өзіңізден үйреніп жүрмін ғой. Тамақтан ал, балам. Сабағың қалай? Жақсы. Кеше екі сабақтан бес алдым. О, жарайсың, ұлым. Бүгін 3 сабақтан бес алам деп ойлап қоям енді. Өзіңе жарасып қалды. Аз ғана қалды. Апа, Әу, маған да тоқуды үйретіңізші. үйретейін. Үйренгенің өзіңе жақсы келін. Ертен балаларыңа нәски жемпірлерін тоқып берерсің. Иә. Рахмет, апа. Сізді сондай қатты жақсы көрем. Мен де сені жақсы көрем. Мұрат, қараш, апа маған әдемі орамал тоқып жатыр. Жараса ма? Әдемі жарасады екен. Рахмет. Айтпақшы, ақ көйлегіңді түктеп қойған едім ғой. Жоқ, қоя бер. Осылай барам. Апа, Ау, мен жұмысқа кеттім. жолың болсын балам. Жақсы, рахмет. Кенни, бері кел. Кел. Жарайсың. Өткендегің үшін кешір, жарай ма? Ай, жарайсың, Кенни. Ай, жарайсың. Ай, Кенни. Сен бар ғой, гений. Келін, Ау, апа. мен іздесеңдер Айжамалдың үй жағында болам. Жарайды, жолыңыз болсын. Рахмет, қарағым. Ол жас. Ау, Не істеп тұрсың? әшейін. Ол жас. Құс. Құс. Құс дедім. Айбай. Не болды сізге, мам, сонша? Не болды сонша шошып? Балам. Ау. Мұрның қанып жатыр, балам. Не болып қанаса, сол үшін жылау керек па? Басың айналып жатқан жоқ па? Қайдағы бас айналған? Өзіңіз ғой бір ұрған. Неге іштің оны? Не екенін білесің бе өзі? Әрине білем, витамин ғой. Витамин? Иә? Қайдан ішіп жүрсің?
мама күнде ішіп жүрмін ғой, жай ғана витамин ол. Витамин? Мынау сонда витамин ба? Иә, неменеге сыртын алып жағасың? Рауан кімде ішеді, анда-санда маған да беріп тұрады. Көрші Рауан ба? Иә, көрші Рауан. Сәлем, Рауан. Саламатсыз ба? Рауан, сенде мынадай ыдыс бар ма? Қаны? Мынау витамин емес па, иә? Иә, солай шығар. Бар ма сенде? Бұл керек. Қазір күте тұрыңыз, үйден іздеп көрейінші. Иә, бұл керек. Іздеп көрші өтініш. Жұлдыз әпке, мынау емес па? Иә. Витамин? Қызық. Сыртындағы қағазын не үшін алып тастағансыз? Жай әшейін. Екінші шартыңыз қандай, аға? Екінші шартым. Бүгіннен бастап енеңіз не айтса да соныкі дұрыс болады. Дұрыс болмаса да, сіз соны дұрыс қыласыз. Жалпы өзіңнің анаңнан артық қарайсың. Өйткені оды сенің бергеніңді ешкім білмеу керек. Түсіндің ба? О ыдыстың ішінде емес. Ол менің миымда екен ғой. Шайыңнан құйып жібер. Әйел жолғас? Көңіл күйін көтеріңкі ғой? Иә, көтеріңкі. Мынаны қараш. Әдем ма? Әдем екен? Кімге тоғыбасың? Келініме. Келініме? Көкбет келініңе ме? Қой, көкбетте ме? Өзің солай айтушан ғой. Ол кезде келіннің жан дүниесін түсінбеген екем. Қазір менің келінім алтындай. Тиіштік па? Өзің ойлашы. Мен келінімді жек көрдім. Ол неге мені жақсы көру керек? Дұрыс айтасың. Менің түсінгенім, біреудің мінезін түземей тұрып, өз ойымызды түзеуіміз керек екен. Болмаса, қисық ағашты түземей тұрып, қисық көлеңкені түземін дегенге ұқсайды екен ғой. Шірікін, әйе. Әй бірдеңе болса, уағыз айтып шыға келетін болсын ғой, е? Апам менің уымды ішіп ауруханаға түсті ма десем, апамның сырқаты қарттығынан екен ғой. Тоқта, қайда барасың? Кешіріңіздер, кіремде шығам өтініш. Сонда саған ақмақпыз ба, тұр кезекке? Нан беремде шығам өтініш. 1 минут, е? Қазір, өтініш. Сізге толық Дәрігер, рұқсат па? Жабыңыз есікті. Рұқсат сұрап кірмейсіз бе? Иә, кешіріңіз. Кешіріңіздер, бос емес екен. Ой, көрші, сәлеметсіз бе? Мұнда не істеп жүрсің? Қаралып жүргенем. Көрші, сен де менің күнімді кешкен екенсің ғой. Уайымдамаңыз, енді ешкім кірмейді. Мінекейіңіз. Қанша уақыт әсер етеді? 1 ай. 1 айда енеңіз тас боп қатып қалады. Рас па? Гарантия.